Астана күні жақындаған сайын қаланы көріктендіру мақсатында түрлі идеялар айтылуда. Солардың бірі жасанды тау. Идея авторы дизайнер Асылжан Қанышбеков бұндай тау жер сілкінісін тудырмайды. Сондай-ақ қаланың көркін ашады деп баспасөз арқылы өз ойын білдірді. Там 7 километр высота гор, так? Узақ жылдардан бері жер дүмпулерін қашан қайда болатын болжап жүрген биофизик ғалым Виктор Михайлұлы жасанды таудың әлемде жоқтығын айтады. Және оны жасау үшін 15 жыл Астана құрылысына кеткен мол қаржыны қайта құю қажет. Оны жүзеге асырғанымен табиғи апаттар әбден орын алуы мүмкін дейді. Я считаю, что это не экономически нецелесообразно. Бұл экономикалық тұрғыдан жөнсіз бастама. Әуелі экологиялық тұрғыдан зиян. Желдің соғатын бағыт өзгереді және оған ие болу мүмкін болмайды. Соның кесірінен қар қаланы басып қалуы мүмкін. Көктемде топан судың қаптауы тағы заңды. Жасанды тау жайлы ақпаратты естіген инженер жобалаушы Сайын Темірғалиев өзінше сызбалар дайындапты. Оның есептеуінше бір тау тұрғызу үшін 1 миллиард теңге кетпек. Сайынаға таудың ұзындығын 1 метр, енін 350 метрден есептепті. Бір тау үшін, мынадай бір конус үшін 3 миллион кубометр керек жер. Ол бір тау мен бітпейді, 5-6 тау керек. Сонда ол үшке көбейтсек 20 миллион кубометр грунт керек, топырақ керек. Бір жағы ол қымбат, басқа жағы топырақты қай жерден алу керек. Бос жер жоқ, барлығы егін. Жоба авторлары таудың биіктігі 1 метрден кем болмауы тиіс, және оған 300 миллион кубометр топырақ кетеді дейді. Жасанды тауға 40-50 миллион доллар кететінінде есептеп қойған.